Туберкулезден ауырлығы жағынан кем түспейтін қант диабетіне шалдыққан адам көп елімізде. Демек, инсулинге тәуелді науқас көп. Алайда бұл препарат ауруларға жетпей, адамдар әуреге түсіп жатады. Көп адамның қолы жетпей жүрген осы қазақстандық инсулин көрші өзбек елінде еркін сатылып жатыр деген ақпарат шықты бүгін. Бұл хабарды өзбекстандық журналистер құқықтық медиа орталығы қоғамдық қорына хабарлаған. Қазақша таңбаланған препараттар Ташкент дәріханаларында арзанға саудаланып жатыр. Қазақстандық қант диабетіне шалдыққан науқастарға тегін таратылатын инсулин көрші елдің нарығына қалай тап болды? Денсаулық сақтау министрлігі бұған не дейді? Тілші материалы. Когда ребенок по два дня голодный, мы ему еды не даем, да? И на стадион голодного гоняем, чтобы сахар сжигал. Инсулин жоқ, тест полоскала жоқ, а ты кара, енді ол өте қажет нәрсе. То дәрі жоқ, то больницке жатасыңдар дейді. Бұл өмірі инсулинге тәуелді балалардың әке-шешелері. Былтыр жыл ортасында Қазақстанда қан диабетіне шалдыққандарға тегін дәрі жетпей көпшілік шарасыз күйге түскендін. Елімізде диабетиктердің жалпы саны 300 мыңнан асса, соның 2,5 мыңы бала. И, к сожалению, что с инсулином... Қан диабетімен ауыратындар жыл сайын 7-8% өсіп отыр. Кегезде тиісті дәрі-дәрмек жеткізілмей қалады. Нақтырақ айтқанда дер кезінде бөлінбейді. Былтыр инсулиндер қоймаға уақытында түсті, бірақ емханалардағы дәріханаларға кеш жетті. Салдарынан инсулинге тәуелділер қиналып қалды. Қазақстандықтардың қол жетпей жүрген біздің препараттар Ташкент нарығында еркін сатылып жатыр деген ақпарат шықты бүгін. Бағасы да су тегін. Дәріханаларда бір шприц инсулин 60 мың сом, ал бір қорабы 300 мың сомға сатылған, яғни көтерме бағадан да арзан. Ал біздегі бір қораптың бағасы 20 мың теңге. Жергілікті журналистердің күдігіне іліккені де осы. Көрші елдің нарығын жаулаған өнімнің сауда таңбасы қазақ тілінде жазылған деген ақпарат бар. Препараттар шынымен бізге тиесілі болса, ол қайдан қалай шығып кетті деген заңды сұрақ туындайды. Бұл ретте жауапты мекеме тұшымды жауап бермеді. Өзбекстан тарапынан жауапты тездетіп алуға тырысып жатырмыз қазір. Оны мына жаңа жылға шейін былтырғы жылдың соңында жіберіп қойдық түскеннен кейін бізге. Ал енді мына біздің тексерістер осы айдың 25-терінде бізге олар хабарлау керек. Мұндай сыбыс денсаулық сақтау министрлігіне былтыр жетіпті. Бірден Өзбекстанның құзыретті органдарына хабарлаған. Тексеріс басталған. Анық-қанығы осы айдың соңында жарияланбақ. Айтпақшы, бұл уақытта біздің редакцияға өзбекстандық әріптестерімізден дау тудырған препараттардың Қазақстаннан келмегені туралы ақпарат жетті. Шын өтірігі белгісіз. Қазақстанныке. Бұл турецкий ме Қазақстан ма? Өзі французский. Армангүл Тоқтамұрат, ұлттық арна.